Үкімет су тасқыны кезінде малынан айырылған шаруаларға өтемақы төлеудің алгоритмін бекітті. Бүгінде облыс бойынша 3000-нан астам төрт түліктің өлгені расталды. Басым бөлігі ұсақ мал. Қазір шығынға ұшыраған 300-дей шаруаның 35-і ғана өтемақы алған. Өзге өлекселердің өтемі қалай болмақ, әріптесім біліп келді. Бекітілген алгоритм бойынша мал иесі алдымен жергілікті жердегі залалды өтеу жөнінде комиссияға өтініш жасауы тиіс. Ол үшін бірдейлендіру номерін, яғни бирка таңба немесе құлағындағы ен дерекқорға өткізуі тиіс. Егер жануар тіркелмеген жағдайда куәгерлерді тарта отырып өтемақы алуына болады. Ең бірінші малдың құнын анықтау мәселесі, яғни ол статистика департаментінің аудандық филиалдары бар, бізде аудандық статистика басқармаларда. Сонда нарықтық баға болады, саттық. Нарықтық бағаға сәйкес малдың жас ерекшелігіне қарай малдың өтемақысы анықталады. Сол малдың өтемақысын комиссия анықтап, аудандық комиссия актілеп шешімін шығарып, қаржыны әр шаруашылыққа аударып беріп жатыр. Яғни ол белгілі бір ауыл шаруашылығын бекітілген алгоритм сәйкес ол жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінге дейін 3232 өлексе анықталды, оның 677-сіне ғана өтемақы берілді. Бұл үшін 35 шаруаға 90 миллион теңгеге жуық қаражат төленді. Дәлелдеу, яғни алгоритмге сәйкес малдың өліксесі болу керек. Өліксесі болғаннан кейін оның ИСЖ-да, яғни ауыл шаруашылығы базасында тіркелген болу керек. Сол болса төленіп жатыр. Екінші, өліксесі бар, бірақ сырға түсіп қалуы мүмкін судан кетіп бара жатқан кезде. Ал ол кезде де ауыл шаруашылығы базасында, яғни ИСЖ дейміз ғой, сонда тіркелу болу керек. Сөйтіп бақылап жатыр. Енді ол мемлекеттің қаражаты болғаннан кейін бұны комиссия мұқият қарап жатыр. Өйткені бұның артында үлкен тексеріс болады. Сондықтан комиссия мүшелері нақты мал басын, өлгенін, сырғасын бәрін нақтылап, сосын барып комиссия мүшелері нақты шешім қабылдап жатыр. Өңірде төтенше жағдай жарияланған 6 аудан бойынша 278 өтініш келіп түскен. Төрт түлік малын түгендеп жүргендердің арасында ірі шаруа қожалықтар мен жеке тұрғындар да бар. Әсіресе шығынға ұшыраған ойыл, темір және қобда ауданының шаруа иелері. Наурыз айының 28-і күні су тасқыны басталды. Сол өз шаруа қожалығыма 30 күні Наурызда барғанымда бір базымды су басып кеткен, шайып 6 бас шығын келіп, сол ертесіне аудан әкімі бәрін жинап, шаруа қожалықтарын кімде қандай сұрақтары бар дегенде, әркім өзі шығындарын айтып, сосын документ жина деді. Сол документтерімізді тапсырып, ақшаларымызды алдық. Аудан әкіміне көп-көп рахмет, бірақ сол ақшаға біз енді сол мал алып орнына қоюымыз керек. Өлекселерді анықтау, іздеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Райгүл Еншібай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.